Еліміздегі үшінші мегаполис кәсіпкерлердің назарын өзіне аудартып отыр. Себебі осы аймақта бизнесті қолдау шараларына сұраныс өте жоғары. Биылдың өзінде Шымкентте кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы аясында 20 миллиард теңге бөлініп, 3 мыңнан аса жоба қолдау тапқан. Бүгінде Шымкент қаласы кәсіп ашып, нәсібін ұлғайтамын деген жандарға ең қолайлы аймақ. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков ел игілігін еселеуге үлес қосамын деушілерге жол ашық дейді. Биылдың өзінде шаһардағы бизнестің жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 50%-ға жеткен. Қолдау шараларының нәтижесінде соңғы 5 жылда белсенді жұмыс істейтін кәсіпкерлер екі есеге өсіп, саны 131 мыңнан асты. Бұл бір жағынан азаматтардың іскерлік мәдениетін көтеруге ынталандырса, екіншіден, қала тұрғындарының 30%-дан астамын жұмыспен қамтып отыр. Шымкент қаласы өндірісімен ақ өзге өңірлерге үлгі болып келеді. Себебі дәл осы сала қазынаға 59 миллиард салға келген. Қазір сауда логистикалық орталығы кеңейіп, өңірлік хаб құру жұмыстары басталып кеткен. Есептік кезеңде жалпы сомасы 11 миллиард теңгені құрайтын 6 жоба іске қосылып, 373 жұмыс орны ашылды. Оның ішінде келесі ірі жобаларымыз бар. Шымкент темір болат блюм өндіретін кәсіпорынның өндірістік қуаттылығын арттыру. Құны 5 миллиард теңге, жылына қосымша 250 мың тонна өнім береді. 250-ге жоқ адамды жұмыспен қамтып отыр. Орталық коммуникациялар қызметі алаңында мәлімдеме жасаған Ғабит Сыздықбеков қаладағы қордаланған мәселелерге де тоқталды. Күннен күнге үлкейіп келе жатқан шаһарды жарық пен сумен қамтамасыз ету, жол салуға қатысты нақты жоспарларымен бөлісті. Жол демекші, бір ай бұрын ғана Алматы-Ташкент-Түркістан бағыттарын қала орталығымен қосатын тас жолы ел игілігіне пайдалануға берілді. Тәуірбек Бозекен, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы.